2015 жылы сахналадық. Рахымжан Отарбаевтың бірінші халықаралық театр фестивалінде осы сахналанды. Сол кезде дайындалып, бұрынғы пьесасы менен Жанат Телтаев деген режиссеріміз соңғы қосылған романын екеуін біріктіріп, үлкен бір жақсы ауқымды спектакль жасады. Тарихи драма ғой. Сол тарихи драмасы Рахымжан Отарбаевтың бірінші халықаралық театр фестивалінде екінші орын иеленді. Сол енді одан кейін былтыр бас қойылымы Алматыда, Астанада экспоға келіп көрсетілді. Осы Астана халқына және қонақтарына жақсы қабылданды. Ол кезде де өзекті тақырыпты көтерген үшін деген номинация алды, лауреат атанды. Осы бас қойылымы. Өзі Рахаңның өзі болды, сол номинацияны ол кісі өз қолымен алды. Министр тапсырды. Сол енді қойылым белгілі ғой, негізгі сюжеті өзіміздің сол аймақтағы халық үшін басын берген Махамбет туралы, Махамбеттің басын алып, бөлек жерленгендігі соны алып, басқа бір жаңағы мүсінші Шаяхметов келіп, сол археолог сол қазып, сол таза бас сүйегінен таза бейнесін жасайды ғой. Сол жайында жалпы спектакль. Енді бетпе-бет қойылымы Шыңғыс Айтматовтың жаңағы соғыстан қайтып келіп, қашып келген Смайыл жайында ғой. Оның оқиғасын енді режиссер өзіндік көзқарасымен басқаша қырынан көрсетуге тырысты. Жаңағы қашып келген Смайылды бұрынғыдай жек көрінішті емес, жаңағы махаббатқа жанұясын ойлайтын адам ретінде басқаша бір қырынан халыққа көрсетіледі. Оның жаңа әйелі өте жақсы көргендігі, оның расағанымен жауыз емес, бірақ ең соңында ол басқаша болып көрсетеді. Енді спектакльді көргенде көрермен өз бағасын береді. Басқаша болса, енді бұл спектакльде біраз жазылды, айтылды, қойғанда, бетпе-бет қойғанда біздер сол Махамбет өңірінен Сарайшық деген жер бар ғой, тарихи, сол жерден барып бүкіл декорациясын ағаштарымен сол жерден алып келдік. Және сол ағаштардың барлығы бір тамырдан шыққан ағаш, үлкен, соны бірнеше жыл болған ағаш, сол ағашты біз кесіп алып келіп, осы спектакль декорациясына пайдаландық. Олар үлкен өзіндік бір маңызға ие деп ойлаймын өз басым.